Ал енді құрметті шәкірттер, бауырлар, ұстаз сіздерге сыйлық ретінде өзінің жазған неке еңбектерінен алып келіпті. Біздің енді кішкентай дәстүріміз бар еді, сол ұстаз сұрақ қояды. Сонтан нақты дұрыс жауап берген шәкіртімізге осы кітапты ұстаз сыйлайды. Олай болса, өзіңіз ұстаз, жаңа бір қарындасымыз енді бір кітапты жауабын дұрыс айтып, ұстаз сұрақ қойған кезде ие болды. Енді екі кереметтей кітабының иесі кім болар екен? Әшейінде ауыз жаппас айт дегенде өлең таппас деп сұрақ келмей қалса бола ма? Мені кім жақсы таниды деп қояды дейді. Мынадай сұрақ келіп жатыр. Халид ибн Валид қай шайқаста Алланың қылышы деп аталды деп. Келші айналайын окам. Қай шайқас екен? Мұта деген шайқас. Қақта болған айтпақшы Мұта шайқас. Маша Алла. Жарайсыз бауырым. Тағы бір сұрақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дүниеден өткеннен кейін не себепті бірден жерленбеді, үш күн қалып қойды дейді? Айыбын. Қол көтеріп қойды ғой. Мына жақтан бірінші көтерді. Мына кісі бірінші көтерді меніңше, иә? Ойбай, мына жерде орын жоқ қой. Мына жаққа отпайсың ба енді? Жаңа пайғамбарымыз жерлеу мәселесінде талас болды ғой. Кім жерлейді, кім жаназасын оқиды деген. Жоқ, сен айтшы, жаңа қол көтер. Айтшы. Дұрыс айт. Е, толықтандырмайды. Жақсы, мұны болды. Алла разы болсын, бауырым. Үш күн жатып қалған себебі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға періштелер жаназа оқиды, одан кейін. Ұстаз қолынан алсын да. Кім? Қолынан алсын. Қол. Терлеп тұр бірақ сен. Дұрыс. Есімің? Али. Али, сен бізде оқымайсың ау деймін. Басқа сыртта оқисың ба? Қақта оқисың? Дұрыс. Ай, молодец. Құран оқып келіп жаттап үйреніп жүр екен неге кеп. Талабың тау жаусын. Аллаху акбар. Машалла. Есімің? Али, иә? Болды иншалла. Жарайсың. Али ғой. Ана ішінде Али сахабадай болды. Қол қойып жазылған кәдімгідей. Кім бар ма? Фатима бар ма? Ау. Баяғыда бір жігіт айтады дейді, қыз деп жүрген ғой. Ананы көрсетеді, ұнамайды, мынаны көрсетеді, ұнамайды. Саған өзі қандай қыз керек десе, пайғамбардың қызындай Фатимадай қыз керек деп, жағдайың қиын екен деп айтады дейді. Неге десе, сен Алидей болуың керек қой деп айтқан екен. Сол айтпақшы, Фатимаң тауып ал енді, иншалла. Алла берекет берсін. Бұған біз көмектесе алмаймыз десеңші. Иншалла. Жауабы түсінікті ғой, әр сахаба жеке-жеке оқығаннан кейін пайғамбар салсам мүрдесі үш күн бойы жерленбей қалып қойған. Содан кейін барып жерленген. Бізде ана үш күн сақтап қояды ғой қазақта, ол содан алған шығар, бірақ негізі мәйітті жерлеуге асығыңдар дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ал ол жердегі мәселе, ол бөлек мәселе. Әр қайсысы жеке жеке пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға үйіне кіріп жаназа оқыған. Иншалла мында үлкен ғимарат салынып жатыр, соның ішінде мүмкін мыңдаған адам сиятын осындай үлкен зәулім сарай зал болатын шығар деп үміттеміз. Мына біз осы уағыз, жұма уағызын ұйымдастырғалы бері айтып келе жатырмыз. Екі шәкіртке иншалла, бірақ Нұр Мұбарактың шәкірті болу керек шарт. Осы уағыздардың соңында омра жолдамасын сыйлаймыз деп. Сондықтан осыған дейін біраз үміткерлер болды. Бүгінде бір екі үміткерді анықтап алсақ, Нұрсұлтан ұстаздың мүбәрәк қолымен, иә, ал жаңағы біздің не қайда айналдыратын дүние дөңгелек дегендей дөңгеленіп жатқан осының ішіндегі әне суды байқаңдар, айналдырып айналдырып жіберіп ұстаз шығарсын. Бізде мына жақ А қанаты, Б қанаты, С қанаты, соның барлығының орындары қатарлары жазылған иншалла. Ал Нұрсұлтан ұстаз бисмилла. Бір ұл бір қыз шығу керек бізде.
Бисмилля. Ал. Бәрекелді, бұл қанаты осы орта. Үшінші қатар, әркім өзінің орнын не біліп отсын. Жетінші орын. Кім? Орында тұрып қойса. Тұра қой. Біздің шәкіртсің ба? А, қонақсың ғой. Е, иншалла. Бірақ біздің... Е. Шәкірт, ренжіме енді, е? Қонақсың ғой. Иншалла, келіп. Бәрекелді. Тағы да бұ қатары, қанаты, алтыншы қатар, 14-ші орын. Қыздар ау дейім шамасы. Алтыншы қатар, жаныңызда жазылып тұр нөмірлері, 14-ші орын. Кім? Сен ба, шәкірт ба біздің? Шәкірт қой, е? Аха, орыннан бір тұрып қой, көрейін. Аха. Жақсы, исламтану? Исламтану нешінші курс? Жақсы, болғаннан кейін қазір бізге жол қарсын, е? Ай бәрекелді, бір қызымыз шықты, енді бір ұл болу керек. Жігіт. Бәрекелді. Я, ұлдар енді бысы қатарда, мажақтың бәрі қыздар ғой енді. Машалла. Ой, бышығы батыр, е, кілең. Бұ қанаты үшінші қатар, 13-ші орын. 13. Сен ба? Біздің шәкіртсің ба? Бәрекелді, исламтану? Ау, Аллаху Акбар деңіздер, е? Дұрыс. Есімің? Ислам. Ой, бәрекелді, жақсы. Ислам, қызымыз қазір бізге жол қарсын, е? На, Мейірхан ағаңа жол ғып, аттарыңызды жаздырарсыздар. Ал енді, бір тойға барғанда айтқан екен, асаба, осы тойғандарыңыз бен деп. Сол айтпақша, тоймай қалдыңыздар, е, бірақ? Оны мен сезіп тұрмын. Демек, Нұрсұлтан ұстазға қолқа саламыз ғой, тағы бір келіңізші деп. Иә, иншалла. Алла разы болсын. Нұрсұлтан ұстазымыз бізден алыс емес, өзіміз Нұрмұбарақ мешітінде ұстаз. Енді бүгіннің сапарлары көп, иә, міне еңбек жазып жатыр, сондықтан Алла разы болсын. Көп жасатамыз. Сондықтан көптен көп рахмет айтамыз. Алла разы болсын. Ғұмырыңызға береке берсін, иншалла. Алла Тағала осы мына жастарымыз өсіп келе жатқан ғалым болсын. Алла Тағала осы келешек алаштың арыстарының жолын беріп, үлкен ғалым болсын, ел қорғайтын батыр болсын. Ал енді ұстазымыздан бір дұға. Бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи ва саллим. Амин. Алла Тағала мына жерге үміт қылып, талап қылып келген, білім қылып келген барша бауырларымызға, қарындастарымызға Алла Тағалам екі дүние үшін қайырлы, пайдалы білім бер. Алла Тағалам ілімнің кесапаттарынан, ілімнің зияндарынан, бәлесінен Алла Тағалам өзің сақтағайсың. Алла Тағалам өзің жолында және үмметтің жолында пайдалы. Амин. Өзің разы болатын амалдармен Алла Тағалам пайдаға асыратын ілімді баршамызға нәсіп ет. Алла Тағалам Муаз ибн Джабалға, Али ибн Абу Талибке Алла қандай білім берген болсаң, Алла Тағалам осы жерде амин деген барша бауырларымызға одан да артық білімді нәсіп ете көр. Раббым Аллам дүниені аузына қаратқан ұлы ғалымдар, хафыздардың шығуын нәсіп ет. Раббым Алла Тағалам мына жердегі бауырларымыздың, әпке қарындастарымыздың болашағын тек қана жарқын қыл. Аллаһым жанына тек қана жақсыларды жолдас қыл. Алла Тағалам жамандардан, тіл көзден, сұқ көзден, бәле жәле қауіп қатерден, айтып келмейтін апаттардан, күліп тұрып күңіреніп шығудан, күлшілдердің көре алмаушылығынан Алла өзің сақтағайсың, өзің қорған болғайсың, Алла өзің пана болғайсың, жүректеріне тыныштық беріп, ілімдерін сіңімді болуын Алла өзің нәсіп ете көр. Аллаһумма салли ва саллим ва барик аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ва саллим би рахметика я архамар рахим. Алла. Ал енді құрметті шәкірттер, бір жақсы жаңалық бар, келіп ойыншы болу. Мына жігіт, есіңізді айта қойыңыз. Алмас. Қай компания? Жоқ, компания 8-ші жоғары білім ғой, осында. А, ЕЖБ-да өзіміздің шәкірт екен ғой. Алмас деген бауырымыз, Алла разы болсын. Негізімен бір шындықпен бөлісейін, иә. Негізімен екі ұмра атадық қой, жолдама береміз деп. Бірақ соның біреуі табылып тұрған. Екіншісін иншалла біткенше табылады ғой деп өзім бір дұға қып жүргем. Со Құдайдың құдіретін қараңызшы. Алмас бауырымыз жа екінші ұмраны мен алайын дейді. Яғни мен демеуші болайын дейді. Аллаху акбар. Нұрсұлтан ұстазың берекесі деп ойлаймын енді иншалла, иә. Бүгін жұма күні, берекетті күн. Менің атымнан сол жеңіп алған бауырымыз қажылығына барып қайтсын дейді.
Алеке, Алла разы болсын, кетіп қалмаңыз енді. Жақсы, рахмет баршаңызға. Алла разы болсын. Үлкен аналар келіп отыр, апалар келіп отыр, рахмет. Енді қонақ шығарып салайық, соң кейін шуламай шығамыз. Қыздарға орын берейік, жігіттер сәл сабыр. жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың Мысыр еліне сапарында аталмыш елдің президенті Хосни Мубаракпен кездесуінде Қазақстанда ислами жоғары оқу орнын ашуға байланысты екі жақты келісім қабылданды. 2001 жылы Нұр Мубарак Египет Ислам мәдениеті атты университет алғашқы студенттерін оқуға қабылдады. 2011 жылы Мысыр Араб Республикасы Уақыптар министрлігінің қолдауымен 4 қабатты жаңа оқу ғимараты қолданысқа берілді. Бүгінде 20 жылдық белесін артқа салған университет Орта Азияда теңдесі жоқ рухани жоғары білім берудің қара шаңырағына айналып отыр. Еліміздегі діни алауыздықтың алдын алып, діни тұрақтылық пен тұтастығын сақтауда қызмет ететін бакалавриат, магистратура және докторантура деңгейлерінде білікті дін мамандарын даярлауда. Соңғы жылдары қоғамда дінге қызығушылық тенденциясының өсуі, жастардың діни білім алуға қызығушылығының артуы, шетелдерде діни білім алуға шектеулердің қойылуы және қолданыстағы 1000 білім алушыға арналған оқу ғимараты қазіргі таңдағы 2500 білім алушыны қамти алмауы университеттің жаңа оқу ғимаратының қажеттілігін туындатып отыр. Осы мақсатта 2019 жылы Қазақстан Республикасы Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі және Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қолдауымен 4000 білім алушыға арналған жалпы көлемі 30000 шаршы метрді құрайтын 9 қабатты жаңа оқу ғимаратының жол картасы бекітілді. 2019-2021 жылдары аралығында құжаттама жұмыстары жүргізіліп, 2022 жылы жаңа оқу ғимаратының іргетасы қаланды. 2022 жылы 1 миллион 200 доллар көлеміндегі қаржыға алғашқы құрылыс жұмыстары жүргізілді. 2023 жылдың қараша айында жаңа оқу ғимаратының құрылыс жұмыстары қайта жанданды. Тапсырыс беруші Нұр Мубарак Египет Ислам мәдениеті университеті. Бас мердігер Көктөбе строй недвижимость жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бас жобалаушы Dial Project жауапкершілік шектеулі серіктестігі.